Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер, эфирде Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің парасат бағдарламасы. Және оның жүргізушісі мен Аяулым Хамзенова. Алдағы 20 минуттар бойы біз сіздерге университетіміздің маңызды әрі қызықты жаңалықтармен бөлісетін боламыз. Арнадан алыстамай, бізбен бірге болыңыздар. Оқу ордамызда Ұлы даланың жеті қыры аясында студенттер арасында дөңгелек үстел өтті. Мақсатты студенттерге қазақтың дәстүрін дәріптеп өнегелі өсиет айту. Бірінші бөлімде Ұлы даланың жеті қыры мәселелері талқыланса, екінші бөлімде руханият дәстүр жайлы әңгіме қозғалды. Бұл өткізіліп жатқан лекцияның студенттерге берер пайдасы мол, дейді Бауыржан Ботақараев. Бұл негізгі жиын Адырна ұлттық этнографиялық бірлестігінің ұйымдастыруымен және де министрлік тарапынан қолдауын тапқан бір іс-шара болады. Бұл іс-шарада ең басты айтылатын нәрселер ұлттық құндылықтар, рухани құндылықтар. Өйткені қазіргі кездегі қазақ қоғамындағы ең басты қиындықтардың бірі, ең басты проблема айналған тақырыптардың бірі осы рухани құндылықтар. Ұмытылуда ұлттық құндылықтар, ұмытылуда осыны ары қарай насихаттау министрлік тарапынан берілген үлкен бір жоба. Өткізіліп жатқан шара еркін формат және студенттермен сұхбат ретінде өткізілді. Студенттер тарапынан келген қонағымызға бірнеше сұрақтар қойылып, қанағаттанарлық жауаптар алынды. Бірінші курс студенті Жаңыл Асеттің айтуынша, бүгінгі шарадан студенттер өздеріне керекті көп деректерді алды. Бұл шараның бізге пайдасы өте көп деп ойлаймын, өйткені бұл студенттерді жан-жақты дамытуға және көп нәрсенің алдын алуға көмектеседі. Осындай іс-шаралар Солтүстік Қазақстан осы СКГУ-ды бізді одан сайын дамытуға өте үлкен атсалысады. Осы іс-шараны ұйымдастырып отырған адамдарға рахмет айтамын. Осы арнайы Алматыдан келіп бізге көп деген жаңа нәрсені үйретуде. Бұл шара осыған дейін 11 университетте өткізілген. Келесі кезекте Павлодар, Өскемен қалаларында өткізілу жоспарлануда. Жиын қатысушыларына тек белгілі тақырыпта ғана сөз қозғалмай, келген қонағымыз өз тәжірибесімен де бөлісті. Сондай-ақ шара соңында студенттерді ең үздік тыңдаушы және ең үздік қатысушы номинацияларымен марапаттады. Жыл сайынғы дәстүрге айналған студенттерді қабылдау кеші биылғы жылда оқу ордамызда тойланды. Бұл жолы қазақ тілі және әдебиет кафедрасы биылғы бірінші курс студенттерін өз қатарларына қосу кешін ұйымдастырды. Біздің әр студентіміз өнерлі және қабілетті, дейді ұйымдастырушы Ботагөз Тауғыдіретова. Бүгін тіл және әдебиет институты қабырғасында студенттер арасында бірінші курс студенттер қатарына қабылдау рәсімі өткізіліп жатыр. Бұл шарада екінші курстың жаппай ұйымдастыруымен өткізіліп жатқан шара. Сонымен қатар бүгінгі біздің мерекелік шарамыз негізгі үш бөлімнен тұрады. Бірінші таныстыру бөлімі, екінші өз өнерлерін ортаға салады, және де үшінші әртүрлі викториналық сұрақтарға жауап береді. Сол конкурстың қорытындысында негізі бірінші, екінші, үшінші орын көрермендер көзайымы, және ең үздік 2019 жылдың тобы, сонымен қатар ең үздік шығармашылық нөмір деген байқаулар бойынша марапатталатын болады. Бүгінгі таңға дейін университетімізде студенттерді қабылдау кеші ұмыт қалған емес. Осыған байланысты студенттер бұл шараны жыл сайын асыға күтеді. Ұйымдастырылған шара студенттердің бір-бірімен жақынырақ танысып, өз өнерлерін де көрсетуге мүмкіндік береді. Бірінші курс студенті Динара Абилованың айтуынша, бұл шарадан студенттік өмірге бір қадам басып жатқанымызды сезінеміз, дейді. Бүгін біздің кафедрада өте күрделі және де әрбір студент күткен күндердің бірі. Бүгін біздің посещениеміз болайын деп тұр. Біз бұл жайтты көп күттік, дайындалдық және де өзіміздің талаптарымызды көрсетуге өте маңызды бір іс-шаралардың бірі болып табылады. Осындай үлкен-үлкен шаралар көп болған қалаймыз. Шара түрлі концерттік бағдарламамен жалғасып, бірінші курс студенттері сайысқа түсті. Солардың ішінде көрермендер көзайымына айналған қазақ тіл және әдебиет кафедрасының бірінші курс студенттері өз топтарын ерекше түрде таныстырып, қошеметке иеленді. Шара соңында әділ қазылар алқасы студенттерді түрлі номинациялармен марапаттап, оларға алдағы күндеріне сәттілік тіледі. Мерекелік концерт ары қарай түрлі ән, би мен өз жалғасын тапты.
Сонымен қатар ең үздік шығармашылық топ университет қабырғасында өткізілетін студенттер қабылдау шарасына жіберіледі. Домбыра қазақ халқының ең кен тараған екі шекті көп пернелі музыкалық аспабы. Ол қазақтар өмірінде маңызды орын алатын өзіндік музыкалық сипаты бар аспап. Алғаш эпикалық дәстүр шеңберінде жыр толғау, термелерді сүйемелдеуге қолданылған домбыра кейін аспаптық шығарма күй жанрының қалыптасуына ықпал еткен. Қазіргі кезде домбыра жеке әнді сүйемелдеуге, күй тартуға, халықтық фольклорлық музыкада, классикалық шығармаларды орындауға қолданылатын мүмкіндігі кен музыкалық аспап болып табыладым. Диас Серікбай Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде педагогикалық факультеттің сас пәндері кафедрасында оқиды. Ол кішкентай кезінде ең алғаш рет домбыраны қолға алған. Себебі атасы мен әжесінің қолында тәрбиеленген Диастың отбасысы шығармашылыққа жақын жандар. Мәселен, оның атасы Серікбай Құсайынов өнерімізде бірінші болып домбыра сыныбын ашыпты. Сондықтан да немересін жастайынан осы аспапта күй шертуге үйреткен. Жастайымнан атаға қарап, соған шабыт алып, атамның ойнағанына құмар болып, соны көріп, тыңдап, соны домбыраға құштарлық болды. Соған бастап, домбыраны таңдадым. Енді ата жолын қуам деп, осы біздің Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетіне түстім. Осы қазір музыкалық кафедрасында оқып жүрмін. 5-ші сыныпта біздің қаламызда дарынды балаларға арналған өнер мектеп кешені бар. Сол жаққа түстім. Онда менің басқа мұғалім болды. Оның есімі Айтбай Вашеда Сайлыбайқызы болған. Ол 4 жыл бойы мені үйретіп, нешеті талай конкурстарға апарған. Күй қазақтың елдігін, көңілінің кендігін білдіреді демекші, бүгінгі күні жас күйші 50-ден аса туындыны қазақ халқының асыл домбырасында шерте алады. Сонымен қатар ол халықаралық, республикалық және қалалық байқауларға белсенді қатысып, солардың бір қатарынан жеңімпаз атанды. Және де Әзербайжан мемлекетінде біздің күшіміз бірлігіміз де атты түркі мәдениетінің облыстық фестиваліне, Қазақстанның жас орындаушыларының 2-ші республикалық конкурсына, Орфей мен Қорқыт атаның мұрагерлері атты байқауға қатысушы. Сондай-ақ Диас домбыра аспабы бойынша 1-ші, 2-ші, 3-ші дәрежелі лауреат иегері болып табылады. Біздің Петропавл қаламызда қысқы тамшылар республикалық фестивалі өткен болатын. Осы фестивальді 200-дей бала қатынасқан. Оның ішінде домбыраны алсақ, домбырада ойнайтын күйлерді алсақ, бір 50-ге жақын бір бала болды. Байқау жас ерекшеліктеріне қарай бөлінді. Оның ішінде 16-18, соның ішінде гран-при иегері атандым. Қазір Диас Серікбайды өнерімізде танымайтын солтүстік қазақстандық кемде кем. Мектеп қабырғасында жүріп ақ алпауыт мемлекеттер мен республикамызда қара домбыраны қапысыз қағумен ақтандай қақтырған Диастың алға қойған мақсаттары мен міндеттері бар. Осы университетті бітіргеннен кейін біздің Алматы қаласында консерватория бар. Осы консерваторияға түскім келеді, сол жақта осы домбырамды дамытқым келіп жатыр, өмірімді музыкамен байланыстырғым келеді.
Бүгінгі күні жастарын жоғары оқу орны қабырғасында өтетін барлық іс-шараларды күмбірлеген күймен ашадым. Және ол университеттік шертер фольклорлық этнографиялық ансамблінің мүшесінің бірім. Күйші тек домбыр аспабында ойнап қана қоймай, бүгіндері Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде фортепианоны да үйренуде. Жалпы айтқанда Диас Серікбай студент болса да домбырамен қазақ өнерін насихаттаумен айналысады. Ұмтыла бастаған ата дәстүрді қайтадан сәнге айналдыру екенін өзіміздің де өзге ұлттың өрендері де жақсы түсінеді. Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университеті математика және жаратылыстану ғылымдары факультетінің білім беру қызметі облыс экономикасының ағымдағы бағыттарының қажеттіліктерін қанағаттандыру үшін кадрлар даярлаудың жалпы міндетін орындауға бағытталған. Факультетте жаратылыстану ғылымдары саласындағы мамандар, химия, биология, физика, география пәндерінің мұғалімдері, сонымен қатар экологтар даярланады. Факультеттің қарамағына 5 кафедра кіреді. Аталмыш факультетті мамандықтарында грант алу мүмкіндігі өте жоғары. Мұнда студенттердің көбі мемлекет қаражатынан оқытылады. Бакалавриаттан кейін магистратурада оқуларын жалғастыруға да мүмкіндіктері бар. Факультет математики и естественных наук. Бүгінгі таңда факультетте жалпы 600-ге жуық студенттер мен магистранттар білім алады. Профессорлық оқытушылар құрамына тоқталсақ, факультетте 5 ғылым докторы және 40 ғылым кандидаттары жұмыс істейді. Факультеттің үздік студенттері академиялық ұтқырлық бағдарламасының аясында жақын немесе алыс шетелдерде бір семестр көлемінде білім алуға мүмкіндіктері бар. Кез келген факультетте жұмыстың маңызды кезеңі оның ғылыми қызметі болып табылады. На нашем факультете выделяются гранты. Магистранттарға бөлек тоқтала кетсем, мұнда біз қоғамның және облыстың экономикалық қажеттілігін ескере отырып, үнемі жаңартылған және жаңартылатын білім беру бағдарламалары бойынша жұмыс жасаймыз. Қазіргі уақытта біз агроөнеркәсіп кешеніне қатысты білім беру бағдарламаларын әзірлеп жатырмыз. Ол өсімдіктер карантинін қорғайды. Жақын арада бұл мамандық лицензияға ие болады деп үміттенеміз. Және әрине де жаратылыстану саласында биология, география және химия мамандарын даярлауға байланысты дәстүрлі бағдарламалар жүргізіліп жатыр. Сондай-ақ, қазір біз экология саласындағы мамандарды даярлауға ерекше көңіл бөліп отырмыз. Факультетте енгізілген тағы жаңашылдықтардың бірі екі дипломды білім беру бағдарламасы болып табылады. 2017 жылдан бері біздің жоғары оқу орны Каунас қаласындағы литвалық Ұлы Витаутыс университетімен келісім шартқа қол қойған. Биыл экология биотехнологиялық бағдарламалары бойынша магистрлердің екінші шығарылымы өтті. Білім алушылар бірден екі дипломмен еуропалық үлгідегі құжатқа ие болды. Магистратураның екінші курсында екі дипломдық білім беру бағдарламасы бойынша Литва Республикасы Каунас қаласы Витаутас Магнус университетінде жарты жылда білім алдым. Осы бағдарлама бойынша бізге университет жақсы мүмкіндік берді. Осы бағдарламаның арқасында біз шетелге шығып, сол университеттің білім беру жүйесімен, олардың студенттерімен танысып, мұғалімдерімен бірге жұмыс жасадық. Факультеттің биология кафедрасы да тарихын тереңнен алады. Мұнда биология бакалаврлары мен магистранттары даярланады. Білім алушыларға кафедраның жоғары білікті мамандары, ғылыми кандидаттары, доцент, PhD докторлары сабақ береді. 7 арнайы зертхана мен 3 оқу кабинеті, 2 дәрістік аудитория. Мұның барлығы заманауи құрылғылармен жабдықталған. Кафедра қазақстандық және шетелдік жоғары оқу орнымен әріптестік қарым-қатынаста. Осының арқасында олар тәжірибе алмасып келеді.
самого момента своего зарождения. Кафедра құрылғаннан білікті кадрлармен қамтамасыз етілді. Бұл болашақ мамандарды даярлауда маңызды мәселелердің бірі болып табылады. Қазір күні ұстаздарын 50% ғылыми атақ дәрежесіне ие, қалған оқытушылар магистрлер. Жыл сайын мемлекетті сатып алу бойынша 2 миллионға жуық қаражатқа керекті құрылғылар алынды. Ғылыми жұмыста келер болсам, әртүрлі жобалармен жұмыс істейміз. Атап айтсақ, Алтын дала, қаз және шиқылдақ қаз, Савка және Тарға. Кафедрамызда жыл сайын 100-150 ғылыми жұмыстар баспадан жарық көреді. Оның көп бөлігі мақалалар. Ғылымның дамуы сапалы материалдық техникалық жабдықталуынсыз, сондай ақ әрине профессор-оқытушылар құрамының кәсібилігінсіз мүмкін емес. Мұндағы студенттер білім алып жатқандарына еш өкінбейді. Кесінше оларға берілген мүмкіндікке дән ризам. 79 жыл бойы Павлодар, Көкшетау, Қарағанды, Түмен, тағы да басқа облыс мектептері үшін 3000-нан аса маман даярлаған факультеттің тағы бір кафедрасы география және экология деп аталады. Мұнда 3 мамандық бойынша бакалаврлар, 2 бағыт бойынша магистрлер даярланады. Серпін бағдарламасының шапағатын көріп, осы жерде тегін оқып жатқан студенттер де бар. Мен Қызылорда қаласынан осы университетке Серпін бағдарламасы бойынша физика кафедрасына оқуға түстім. Мне 4-ші курсты аяқтағалы отырмын. Физика кафедрасы өте жақсы, ұстаздары білімді, барлық білген білімдерін студенттерге үйреткісі келіп тұрады. Және де қандай жағдай болмасын, студенттерден ешқандай көмектерін аямайды. Серпін бағдарламасы туралы айта кетсем, ол өте жақсы бағдарлама. Студенттерге барлық мүмкіндіктер жасалған, барлық мүмкіндіктер студенттер үшін қолайлы, жатақханалар берілген, және де өте жақсы сапалы білімдер алуға мүмкіндік береді. Бірнеше жыл бойы белсенді түрде оқыту қазақ тілі, орыс тілі және ағылшын тілінде жүргізіліп жатыр. Көп тілділік барлық кафедралардың бүкіл топтарында қалыптасқан. Два профессора. Кафедрамыздың студенттеріне 2 профессор, 8 доцент, 6 аға оқытушы сабақ береді. Біз жаратылыстану ғылым бағытында география, экология мамандықтары бойынша бакалаврларды дайындаймыз. Үздік түлектеріміз магистратурада өз білімдерін жалғастырып жатады. Кейіннен осында жұмысқа орналасуда. Біз барлық іс-шараларға қатысып, ғылыми жұмыстарды да жазып отырамыз. Педагогикалық мамандықтардың студенттері алғашқы тәжірибелік дағдыларын қалада және аудандық мектептер мен лицейлерде игереді. Ал жаратылыстану бағытындағы студенттер өндірістік тәжірибелерін мамандандырылған ұйымдарда өтейді. Сонымен қатар кейбір тәжірибелер біздің өңірден тыс жерде де өтіп тұрады. Факультеттің тағы бір кафедрасы өте қызықты. Ол химия және химиялық технологиялар кафедрасы. Бұл кафедраның құрамы да жоғары мамандармен қамтылған. Мұнда бірнеше бағыт бойынша бакалавр, 9 мамандық бойынша магистр даярланады. Аталған кафедраның түлеп шығаратын кадрлары үлкен сұранысқа ие. Кафедрада 3 химия ғылымдарын докторы, кандидаты, 2 магистр жұмыс істейді. Бізде заманауи құрылғылармен жақсы жабдықталған 15 зертхана бар. Соңғы 3 жылда 15 миллионға жуық қаражатқа керекті жабдықтар алынды. Мұның барлығы студенттерге жасалынып отыр. Осы зертханаларға олар жұмысты жүргізеді. Бірінші курстан бастап. Атап өту қажет, физика кафедрасында көп жылдан бері жоғары оқу орнының обсерваториясы базасында астрофизикалық орталық жұмыс істеп келеді. Қазақстан бойынша мұндай жағдайларды бір қолдың саусақтары бойынша қайта есептеуге болады. Мұғалімдердің жоғары біліктілігінің нәтижесі, олардың іске жауапкершілікпен қарауы, білім алушылар үлгерімдерінің жоғарғы көрсеткіштері болып табылады. Биыл республикалық олимпиадаға қатысқан студенттер мен оқытушылардың барлығы жүлделі орындармен оралған болатын, және студенттердің ғылыми зерттеу жұмыстары республикалық байқауда бірінші орындардан көрінген. Математика және жаратылыстану ғылымдары факультеті солтүстік Қазақстанның жоғарғы білімінің бастауында тұрғандардың бірі. Дегенмен бекітілген дәстүрлерге қарамастан, бұл факультеттің есіктері жаңашылдыққа әрқашанда ашық. Осымен біздің бағдарлама өз мәресіне жетті. Бағдарламаның электрон нұсқасын www.nkzu.kz сайтынан немесе төменде көрсетілген әлеуметтік желілерден көре аласыздар. Демалыс күндерін сәтті өтсін. Келесі кездескенше күн жақсы.